Инфрақұрылымның нашарлығынан өндірушілер табыстың 40% жоғалтты. Бұл туралы бүгін жеке серіктестіктер консорциумының өкілі Михаил Филиппов айтты. Сода министрлігі бұл мәселені көтерме сауда орталықтарын салу арқылы шешуді жоспарлауды. Әртесі Мөлдір Абдуалиева толығырақ айтып беруге әзір. Қайырлы күн, Мөлдір, сөз өзіңде. Қайырлы күн, әріптес. Біз қазір көтерме сауда орталығында тұрмыз. Осы жерде азық-түлік өнімдері сақталып жатыр. Біраз күннен кейін супермаркеттер мен дүкендерге жеткізіледі. Өнімдерді сақтау үшін кәсіпкер бір келіге орташа есеппен 2,5-5 теңге шығындайды. Тағамдар 10-40 күнге дейін сақталады. Ал орталықтың өзіне ай сайын 200 миллион теңге табыс түседі. Мұндай көтерме сауда орындары елімізде бар жоғы 2 ғана. Алдағы уақытта дәл осындай 22 нысан салу жоспары тұр. Құрылысқа 270 миллиард теңге жұмсалмақ. Сауда министрінің сөзінше, мұндай жүйе азық-түлік бағасының арзандауына септігін тигізбек. Алайда осы жолда кәсіпкерлер бірқатар проблемаларға тап болуда. Ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізуде көптеген қиындықтар бар. Өйткені нарықта заманауи формат қалыптаспаған. Бұл олқылықтардың орнын толтыру үшін 115 миллиард теңге инвестиция қажет. Жүйе де дұрыс жолға қойылмаған. Орталықтарды жалдау құны тым қымбат. Бұл әлбетте азық-түлік бағасының өсуіне алып келеді. Жеке серіктестердің сөзінше, инфрақұрылым мәселесі ірі өндірушілерде ғана шешілген. Егер жаңадан орталықтар салынатын болса, онда шағын және орта бизнестің де тауарларын сақтауға мүмкіндік туады. Бұл едәуір шығындарды азайтып, экспортқа жол ашпақ. Егер Ресейдің ірі жүйелерін алатын болсақ, онда талап қатаң. Оларға жеке өндірушілермен жұмыс істеу қиын. Өйткені қаржы мен өнімнің сапасы жағынан кепілдік берілмейді. Сондықтан көтерме сауда орталықтар бұл мәселелерді бір жола шешеді. Деп үміт білдірді министр Мырза. Студия. Бізде бар мәселені шешет деген үміттеміз. Рахмет ақпараттарыңа, Мөлдір.